Қазкоммерцбанктың терроризмге ешқандай қатысы жоқ. Банктың өкілдері осындай мәлімдеме жасады. Баспасөз хатшысы Илья Боровойдың айтуынша, банк арқылы 2016 жылдың қазан айында Хазиев есімді Ресей азаматы 4 миллион 280 мың ақш доллары көлеміндегі 31 қаржы операциясын жүргізген. Ал мұндай қомақты сомма туралы құзырлы органдарға ескерту жасалуы тиіс болатын. Осыған байланысты ұлттық банк заңсыз ақшаны заңдастыру және терроризмді қаржыландыру фактісі бойынша әкімшілік құқықтық бұзу туралы кодекстің 214-ші бабының 2-ші тармағы бойынша сотқа шағымданған. Алайда банк өкілдері операция жөніндегі барлық құжат, есеп фактурасы, тауар транспорт есептемелері бар екендігін және бәрінің заңды екендігін алға тартады. Бұл тек операцияны жүргізген менеджердің қателігі дейді олар. Айта кетейік, 2017 шілдеде Алматы ауданаралық мамандандырылған соты Қазкоммерцбанкінің әкімшілік құқық бұзушылықтарының 214-ші бабы бойынша айыптап 900 айлық есептік көрсеткіш дейін айыппұл салған. Какой-то клиент банка заключил контракт на поставку оборудования. Ұлттық банктың тексерісі кезінде бір тұтынушының құжаттарын рәсімдеуде күдікті жағдайды анықтаған. Яғни көп соммамен операция жасалғанда құзырлы органдарға ескерту жасалмаған. Ұлттық банк мұны ақшаның ізін жасыру деп тауып, әкімшілік жауапқа тартты. Ал әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 214-ші бабында ақшаның ізін жасырумен қатар терроризм деген сөз бар. Біз бұған келіспейміз. Алдағы уақытта банк тағылған айыптауларға қарсы шағым түсіреді. Не